Қайырлы таң, қазақ елі. Олай болса, бүгінгі біздің студиямыздың қонақтары, көңілді тапқырлар клубының жігіттері. Сенсация КВН командасының капитаны Дастан Байбосынов және команданың жетекшісі Жамбыл Көрікбай қонақта. Олай болса, студия бөтейік. Қайырлы таң, көңіл күйлерің қалай? Өте жақсы, өте керемет. Енді, жігіттер, біздің әдеттегідей сұрақ, таңдарың қалай басталады? Бірінші ұйқыдан тұрудан басталады. Ұйқыдан тұрып, жуынудан басталады. Одан кейін ары қарай. Бірінші сотка. Телефоннан басталады. Біреу қоңырау шалмап па? Ойынмен басталады телефонға. Негізі сендер ерте тұрушылардың қатарындасыңдар ма? Әлде терезен жауап тастап, түске дейін ұйықтайсыңдар ма? Біз кеш жатып ерте тұрушылардың қатарындамыз ғой. Күніне 4 сағатты ұйқы ғой біздікі. Нешеде жатып, нешеде тұрасыңдар? 4-те жатсақ 8-де тұрамыз. 5-те жатсақ 9-да тұрамыз. 4 сағат ұйықтаймыз. Мен сендерге негізі сенбеймін. Қалай дәлелдейсіңдер? 8-де тұрып не істейсіңдер сонда? 8-де тұрып бір сотканы қарап аламыз да қайтадан ұйықтаймыз. Міне осыған сенемін. Жігіттер енді көңілді тапқырлар клубының мүшелісіңдер, жігіттерсіңдер. Енді бұл қазір хобби ма, әлде өмірлік мәні болып кеткен бір дүние ма сендерге? Бұл енді бір жағынан негізі хобби болып басталды ғой. Жаңа баяғыда кішкентай кезімізде КВН көріп, жаңағы біздің дәнекер ағаларымыз бар, көстемесін, Техас деген командаларды көріп, сосын одан қалды қазақи жаңағы Нұрлан Қоянбаевтар, сол көріп өстік, сосын қызығушылық өзімізде оянды, ертең Алматы оқуға түсіп, бізде бір команда құрып, осылар, осы ағаларымыз сияқты ойнасақ екен, сол арманымызды іске асырып, одан кейін бұл бір қазіргі таңда біздің командамызды бір жинап, сол бір өмірлік үлкен мәні бар, сондай бір тек хобби емес, былайша айтқанда жұмыс болып қалды ғой, жұмыс жайлап бизнеске айналып жатыр. Кәдімгідей ақша көріп жатсыңдар, иә, содан. Құдайға шүкір. Сонда қай жерден табасыздар ақшаны? Ол енді құпия болып қалсын. Жоқ, менің ойымша кубок ұтып аламыз, соған көрімдік жинаймыз туысқандарды. Сондай ма? Сол сияқты әйтеуір. Жігіттер, жақында Астанада болған КТК КВН-ның үлкен бір Нұр Отанның 15 жылдығына арналған үлкен кубок болыпты. Сол кубокты жеңіп алыпсыңдар. Құтты болсын дейміз. Рахмет. Жалпы КВН-да мына сенсация болып аталғаннан кейін бір сенсация жасап үлгердіңдер ма? Бір емес, бірнеше сенсация жасалды деп ойлаймыз. Өйткені жаңа біздің осы лиганың президенті Тимур Келдешев айтты өзі, это есть сенсация деп. Ол өйткені біздің команда орыс лигасының чемпиондарымыз. Бір рет емес, бірнеше рет жеңдік. Қырғызстанда жеңіп келдік өткенде. Бірақ бір ерекшелік командада бір адам дұрыс орысша сөйлей алмайды. Бір адам ба әлде барлығы ма? Барлығы орысша сөйлей алмайды. Бәрі қазақтың қарапайым ауылдарынан келген сондай балалары. Сіздердің ойларыңызша неліктен дәл осы сіздердің әзілдеріңіз барша көрерменге қызықты? Енді оның бірнеше себептері бар, қызық болатын. Қызық әзілдер ғой олар. Бәрі қызық әзілдер. Дастан, сен мамандығың қандай? Мына қызықтың бәрі осы жерде ғой. Мен мамандығым орыс тілі мен әдебиеті. Магистратураны биыл аяқтап бітіріп жатырмын. Яғни болашақ мұғалімсің? Мұғалым. Ғалымсың ба? Бакалавр ғой мұғалім. Қазір мен магистрант болып жүрмін. Студенттерге сабақ беремін. Енді орыс группасы болып қалды жаңағы. Ана жерде оқимында оны кейбір ударениялардың дұрыс түсіре алмайдым да. Сөйтіп айттым, извините. Кішігірім КВН болып кететін шығар. Сұраймын дедім. Сөйтіп айттым, осы тіліммен мен орысша КВН-де жеңдім дедім. Осы ғылымда да енді кішкене болатын шығар дедім да. Сөйтіп олар да енді подеш көріп отыр, ничего ағай, ничего страшного, анау мынау деп ше, арза болып қалдым. Жақсы, негізі джентльмен деген ұғымды қалай түсінесіңдер? Не ол? Не ол? Мысалы мен саған қарап, ой, сен қандай джентльменсің деп айта алмайсың, иә? Джентльмен. Айта аламын, неге? Отырыстары да, сөйлеген сөздері де өте дұрыс жігіттер. Сендердің ұғымдарың бойынша. Енді жамыл, сен түсінбеген шығарсың, өзім түсіндіріп кетейін. Джентльмен деген. Иә. Джентльменнің рахмет біріншіден. Сіздің ойыңызша, мен сіздің ойыңызды естігім келіп отыр. Вот. Джентльмен деген менің ойым бір андай болады ғой. Қандай? Бір андай бір жігіттер болады. Қандай? Қыздарды анау қатты құрметтейтін. Тек қана қыздарға ғана байланысты ма? Сондай ау, менің ойымша сондай. Өзінің ойын сұрап жатыр. Қыздарды құрметтейтін, жаңағы машинаға мінгізетін. Жігіт жігітке айтпайды ғой джентльмен сонда. Машинаға мінгізетін кезде жаңағы артқы есігін ашып жіберіп машина. 21-ші ғасырдың тенденциясы ойынша. Мен
Менің білетін, иә. Менің білетін осы бір-екі жерім әйтеуір бүйтіп. Киіндіріп жіберсең, артқы есігін ашып жіберсең, ой. Сумкасын көтеріп жіберсең. Иә, сумкасын білмеймін мен. Жаңағы артқы есігін ашып жіберсең, жаңағы ты такой джентльмен дейді. Сумка сумка емес. Кәдімгі дәу бір базардан келе. Вокзалға баратқан кезде ма, апарып жіберсең. Яғни сол дәл осы істерді істейсіңдер ғой сендер. Істеп тұрамыз, анда-санда ғой енді. Анда-санда? Жоқ, қолдан келгенше, мүмкіндігінше. Кейбіреулерге көмектесем де, кейбіреуге бәле қаласың кәдімгідей. Бір рет бір қыз ауыр екі жаңағы сумкамен ба? Екі қарбыз, екі қауын сабаған екен. Кәдімгі подземкадан өтіп баратыр. Сөйтіп ана жаныма ішіп барып, дайте я вам помогу дедім да. Сөйтсем, түрме қарап қорқып. Алып қашып кетпейсіз ба деді ғой. Ананы алып қашып кете алмайсыз ба? Ол жаман ойлап тұр да. Олай болса біздің Диана джентльмендер туралы сұрақты бекерден бекер қойған жоқ. Біз қазір тілшілеріміз дайындаған джентльмендер туралы сюжетті бірге тамашалайық. Кейде дүкен кеңесшісіне өзімізге қандай аяқ киім керектігін толық түсіндіре алмай жатамыз. Сондықтан біз бүгінгі айдарымызда ерлердің аяқ киімдерінің түрлеріне тоқталмақпыз. Классикалық үлгідегі аяқ киімдердің бас ерекшелігі бауында. Оксфорд аяқ киімінің бауы жабық болады, яғни аяқ киімінің оң және сол жақ бөлік былғарылары бір-біріне тиіп, оларды сол қалыпта ұстап тұратын бау тағылады. Бұл ресми стильдегі аяқ киім болып табылады. Оның қара түстілерін фракпен, ал лақталғандарын смокингпен киеді. Қарапайым костюммен оның қара және қоңыр түстілерін киюге болады. Оксфорд аяқ киімінің тағы бір түрі брок деп аталады. Классикалық үлгіден бас айырмашылығы оның бетіндегі оюларында. Бұл аяқ киімді британдық монархия өкілдері гольф ойынында киген екен. Ал дербидің ерекшелігі оның бауы тұрған бөлікте аяқ киімінің былғары терісі бір-бірінен алшақ орналасады. Ал бау оларды белгілі бір арақашықтықта ұстап тұрады. Дербилер Оксфорд аяқ киімінің өзгеше бір түрі саналады. Сондықтан оларды ресми кездесулер мен маңызды шараларда киюге болмайды. Бірыңғай түсті дербиді костюмдермен киюге болатын болса, ал түрлі түстілерін джинсымен кисе ұтымды көрінеді. Монк деп аталатын аяқ киімінің бұл түрінде бау болмайды. Оның орнына темірден жасалған тоғы ілмек тігіледі. Осы ілмектерге аяқ киім балағы ілініп қалмау үшін балағы қысқа әрі тар шалбарлар үйлестіріп киген дұрыс. Оксфорд сияқты ресми стильге жатпайды, бірақ Монк дербиге қарағанда сәл салмақты сымбат береді. Егер маңызды кездесулерге баруыңыз керек болса, бір түсті түрін таңдағаныңыз абзал. Лоферлер ешқандай ілмегі де бауы да болмайтын аяқ киім түрі. Бас ерекшелігі баумен немесе ілгекпен әуре сарсанға салынып жатпас үшін жасалған. Мокасиндерге қарағанда олардың тобығы сәл биік әрі жалпақ болып келеді. Лоферді классикалық үлгіге жатқызбасақ та, кездесулерде костюммен үйлестіріп киюге әбден болады. Бүгін ер адамдардың классикалық аяқ киім түрлеріне тоқталдық. Бір кәдеңізге жарар деген үміттеміз. Қымбатты достар, біз әңгімемізді одан әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың қонағымен тағы да таныстырып өтейін. Сенсация тобының жігіттері Дастан және Жамбыл. Енді жігіттер, болашақта алдағы жоспарлар. Мысалы, КВН бұл мәңгілік дүние емес. Оның бір шегі болады. Бір ойнап келген кезде бір іштей құлазисіңдер. Болды, осымен бітті, ары қарай не істеймін деген. Мысалы, Жамбыл, сен өзіңді болашақта кімде елестетесің, кімде көресің? Менің мамандығым енді ауыл шаруашылығы саласы ғой. Неден? Ұлттық аграрлық университетінде ауыл шаруашылығы бойынша мелиорация, рекультивация и охрана земель деген мамандықты оқимын. Сіздер білесіздер, министр мамандығы. Сіздер мамандығыңыз. Ол мамандықты өзім де енді біліп отырмын. Жер қорғау. Жерді қорғау ғой, жерді қорғау, баптау және құнарландыру. Жақсы мамандық. Иә, өте жақсы мамандық енді. Бұйыртса, алдағы уақытта енді өзімізді жалпы КВН-нен бөлек басқа бір жоспарларды қазір сондай уақытта жүрміз да, бір жоспар жасап жатырмыз. Оны өзімізде нақты, әлі ешкімге айта алмай, өзіміздің ішкі жан дүниемізде жүрді ол. Сондықтан оны болашақта бір болады ау деген ниетпен жүрік, болып қалатын шығар деген. Болмай жатса енді ауыл шаруашылығы министрлігі бар ғой. Бет бұратын ой жоқ. Телевизияға мына жауапқа қарап сол сұрақ жайлы ойланбаған деп. Өйткені қазір көптеген осы КТК-дан шыққан, яғни көңілді тапқырлар клубынан шыққан жігіттер көптеген сериалдарда жүр, әзіл бағдарламаларында жүр. Театрлық актер болып кеткендер бар. Иә, сіздерді онша байқай бермейміз. Яғни телевизия саласында әрі қарай қадам жасайсыздар ма? Мұны бірінші қадам осы жерден басталып отыр. Жаңа күннен басталып отыр. Жаңа күннен, жаңа бағытпен бізде де ниет бар. Бұйырды жасаймыз деген қазақи сенсация жасаймыз деген тағы да тек қана КВН-де емес, енді осындай телевидениялық салада
Барынша қолымыз бар болсын. Болу керек. Жоспар бар. Бар. Енді мынау оқып жатырмыз. Биыл екеуміз де магистратураны бітіріп жатырмыз. Жамбыл аграрный дейді, мен қазгуды бітіріп жатырмын. Бұл оқып жатқанымыз жайдан жай емес. Бұл дипломның да жемісін қызығын көру керек. Менің мамандығым тіл саласы, қазақ тілі және әдебиет. Орыс тілі әдебиет магистратура. Жамбыл экология, табиғаттың тазалығына қарасам, мен тілдің тазалығына қарап барынша осылай қазақ тіліне деген сондай көмегімізді тигіземіз деген ойдамыз. Енді жігіттер студиямызға келіп қалыпсыздар. Көрермендеріміздің көңілін бір көтеріп алайық. Қонақ кеде сұраймыз енді. Иә, қонақ. Бағанан бері көтеріліп отқан жоқ па? Енді бір күлдіріп алайық та, жақсылап тұрып. Енді Диананың ұсынысы бойынша барынша жаңағы таңғы көңіл күйімізді көтеру үшін барынша тырысып көрейік. Олай болса, құрметті көрермендер, көз алдымызда елестетейік. Ауыл ең бірінші ашылған қандай ағылшын? Ағылшын компаниясы. Шетел компаниясы. Ауылда ашылған. Офис регистратор ма еді? Иә. Отдел кадр жұмысқа қабылдау бөлімінде болған жағдай. Welcome to Сандра Пе. Good morning. The company, what are you going to do to make me love me? Why? Who? In the today, a cat, a rat, an apple, a table, mother, father, sister, brother, in the my friend. Do you have a friend? That's not friend. Не тарм білмей қалдым. Окей. The company capital of Great Britain. Go to the blackboard. В общем, былай ғой бауырым. Былай қарап тұрсам, ағылшынша жақсы сөйлейтін шығарсың. Сөз сен жұмысқа аламыз. Резюмеңді өткіздің ба? Е, өткіздім. Жүр онда сен басшылықпен танысайын. Джонни, лахан деса мен лока. Қоясың былай қарай. Енді біздің көрермендерге таңғы тілектерің болса. Таңертең тұрғанда барлықтарымыз көтеріңгі көңіл күймен тұрайық. Көтеріңгі көңіл күймен тұру үшін көтеріңгі көңіл күймен ұйықтау керек. Әрқашан күліп, қызық емес нәрсеге де күліп жүрген өздеріңізге де үлкен пайдасы тиеді екен. Иә, рахмет. Күлкі адамның өмірін ұзартады дейді ғой. Сондықтан тек қана дастан дұрыс айтады жаңағы. Күліп отырыңыздар, күліп жүріңіздер. Сондықтан әрқашан таңертең көңіл күйлеріңіз керемет болсын сіздерге де жұмыстарыңызға. Табыс тілеймін. Шақырғандарыңызға рахмет айтамын. Көп рахмет. Бүгін кәдімгідей бір өзімізге бір сенсация болды. Өзімізге бір негізі көп бізде біраз командалар бар еді. Командада көп қой адам. Айтсақ сенбейді. Хабарға ойбай жаңа күнге шақырып жатырмыз десек сенбейді. Өтірік дейді да. Сол қазір бір суретке түсіп асықпай не қылайық. Сөйтіп бір қызық айтып бере салайын да тағы да көңіл күйлеріңізді көтересеңіздер. Сөйтіп айттық. Екі ақ адам шақырды. Анау студияға екі ақ адам сияды екен. Десек командада 15 адам ғой бізде. Сөйтсек біреу айтады мен де барайыншы дейді. Айтып жатырмын анаған ей ренжімеңдер енді Жамбыл екеуміз барайық. Жетекшісі капитан екеуміз барайық десе мен өзім бір орындық алып аламын дейді. Руслан Исмағамбетов деген бала. Руслан деген жігіт. Жігіттер үлкен рахмет.